Значит, код ұмытып кеттім, кешірім сұрайсыздар. Мұнда бізде жаңа талқылап өттік біз. Алдыңғы нұсқадан қате кетті, сол қатені туырлағанбыз. Соң қарап дұрыстап отырсаңыздар болады. Так, әрмен қарай. Мен енді көрініп тұрма барлығыңызға? Иә, иә, иә. Иә, кешірім сұраймын. Мен демонстрацияны басқа жаққа қойыппын сатып. Так, мен жаңа кальциде бізде 4 энергетикалық деңгей бар деп айттық, иә? Ең соңғы қабатында Benim nagabatında bize 2 elektron var. Sol sebepte bize C cevabı var. Tek. Kuangan ve Şınar senin dağıtını. Tek. Ermen gari. Хлор, хлордың төменгі тотығу дәрежесі. Хлор минус бар бізде. Хлор 0. Хлор 0-ді жазатын кезімізде ескеріңіздер, бізде міндетті түрде хлор молекуласы болады. Демек, хлор 2 индексімен. Жарай ма? Бұндай бізде 7 элемент бар. Оны төменге жазып қойсалар, барлығы біліп жүретін H2, N2, O2, фтор 2, хлор 2, бром 2 және йод 2. Осының барлығында сіздер 0 деген тотығу дәрежені айтатын болсаңыздар, осылай жазуыңыз керек сіздер. Міндетті түрде. Тек қана бір атом күйінде жазуға болмайды. Жарай ма? Мұнда хлор 0, плюс 1, плюс 3, плюс 5, плюс 7. Ең төменгісі бізде минус 1 екен. Әрмен қарай. Магний 2 плюс, 2 OH минус. Мына қысқартылған иондық теңгеу, мына заттардың әрекеттесу нәтижесінде түзіледі дейді. Магний тұзының ерітіндісі суда ерімейді негізбен. Мынау вариант бізде болмайды. Иә? Магний оксиді сілтімен. Магний оксиді болмайды. Сілті керек бізге, бірақ магний оксиді болмайды. Суда ерімейтін магний тұзының, суда ерімейтін магний тұзының, суда ерімейтін негізбен. Бұл екеуі де болмайды екен бұл вариантта. Суда ерімейтін магний тұзымен дейді. Бұл да болмайды. Суда ерімейтін болса, демек ол мында бұл қосылып күйінде қалу керек еді. Иә? Себебі суда ерімейтін тұнбалар бізде ионға ыдырамайды. Бұл жерде бізде дұрыс емес бір дұрыс жауап қалып кетті ау деймін. Қандай жауап болуы мүмкін? Қалай ойлайсыздар? Магнийдің қандай да бір тұзы белгілі бір сілтімен түскенде түзіледі. Магнийдің міндетті түрде суда еритін тұзы, иә? Плюс сілті. Осы вариантты бізде дұрыс болуы қажет. Бұл жерде е жауабын ұмытып кетті ау деймін. Себебі мына алдыңғы варианттардан болмайды ондай. Әрмен қарай. Так, ерітіндіде лакмустың түсі өзгермейді. Лакмустың түсі қай кезде өзгермейді? Қызыл болса қандай түс береді? Қызыл. Негіз болса? Күлгін. А, көк, көк. Көк. Бейтарап болса? Түс. Иә? Демек бізге бейтарап ортаға жеткен. Бейтарап орта керек. Иә. Бейтарап орта болу үшін натрий мен карбонат дейді. Натрий карбонаты. Бізде натрий күшті метал, иә? Күшті негізде карбонат бізде әлсіз қышқыл. Демек, мына вариант болмайды бізде карбонат. Кешірім сұраймын, бұл вариант болмайды. Темір 3 бромиді. Бромид бізде күшті қышқыл, иә? Так, темір бізде орта негіз. Салыстырмалы түрде қышқылдығы көбірек бұл жерде, иә? Әрмен қарай, калий нитраты күшті метал, күшті қышқыл, дұрыс па? Нитрат та күшті. Иә. То есть осы екеуі күшті болғандықтан, екеуінің күші бірдей болады. Ол бейтарап болады. Иә, сол себепті бұл бейтарап болады. Ары қарай, цезий сульфиді, цезий күшті, сульфид әлсіз, алюминий хлориді. Алюминий орташа, хлор, хлорид күшті. Демек, бұл жерде хлор күштірек, мұнда цезий күштірек, бром күштірек, натрий күштірек. Ал бізде екеуі тең болу керек күш жағынан, иә? Сол себепті бейтарап орта бізде калий нитраты болады екен. Әрмен қарай.
Так, сульфид ионын анықтайтын зат. Сульфид ионын анықтайтын қандай катион бар? Кім біледі? Қорғасын. Сульфиді. Қорғасын. Қара түсті ба? Және? Люмбум С. Қара түсті дейді. Тағы да? Осы аргентин сульфиді. Қара түсті. Аргентин сульфиді. Қара. Енді сіздерге сұрақ. Мына екеуінің қайсысы болады? Екеуінде де қорғасын да бар, күміс те бар. Т варианты. Да? Өйткені аргентин хлоридінің өзі тұнба емес па? Иә, бұның өзі тұнба. Сол себепті бұл болмайды бізде. Қорғасын нитраты болу керек. Бұл бізде тұнба емес. Жарай ма? Бұған біз сульфид қосу арқылы біз аламыз плюмбум сульфидін. H2S қосу арқылы. Болмаса басқа да бір сульфиді бар тұзды қоссаңыздар болады. Алмас реакциясын түсетін. Сонда ғана қайтымсыз реакция түсіледі. Тұнба түсіледі. Жарай ма? Күміс сапалық реакция болады сульфидке. Бірақ егер күмістің бұл жерде еритін тұзы болғанда. Жарай ма? 15 адам күтті. Так, әрмен қарай. Тосимай қалып отыр. Айда, микрофоныңызды көтеріп қойдым мен. Ренжімеңіз. Так, берілген қоспалардың ішінен қара оқ жасайтын қоспаны анықтаңыз дейді. Оқ жасау үшін С варианты дұрыс. Бұл жерде бізде С вариант дейді. Күкірт бізде жағуға керек, искра шығаруға. Спичкіде күкірт қолданады ғой. Сол себепті күкірт искраға қажет болады. Так. Менің даусым естілмей тұр деп айтып жатыр екен чатта біреулер. Менің даусым естіліп тұр ғой, иә? Иә, естіліп тұр. Жарайды. Онда техникалық ақаулар шығар басқаларда. Әрмен қарай, бұны жаттап аласыздар. Так. 7-ші сұрақ. Оксидіндегі фосфордың массалық үлесі 43.6% дейді. Егер оксидтің ауа бойынша тығыздығы 9.79 болса, онда формуласы P X O Y P. Фосфор бізде 43.6. Сонда оттегі қанша пайыз болу керек? 56.6. 56.6. 56.4. Әрмен қарай. Енді біз мына ауа бойынша тығыздығы деген не деген сөз? 79-ды 29-ға бөлеміз. Ауа бойынша тығыздығы дегеніміз 9-да 79-ды 29-ға. Y. Мұнда бізде ауа деп жазылады, иә? Малярлық массасын бөлеміз ауаға. Демек, мына белгісіз оксидтің малярлық массасын анықтауымыз үшін біз көбейтіміз 9.79-ды сіздер айтқандай 29-ға. Қанша шығады екен? 773. Так, 773. Қазір мен тексересі лайын. Айбет бізді. Оға, 208 болады екен. Бәсі, 208 болады ағай. 3.91 грамм бөлінген мол. Иә? Болмаса шамамен 284 деп жазайық. Міне, демек, мына қосылыстың малярлық массасы 284-ке тең болуы қажет екен. Қандай варианттарыңыз бар? Оны қалай анықтауымызға болады? Кім қалай ойлайды? МР осыған тең. Мәрі ұсқан тең, иә? А формуласын қалай анықтасақ болады? Қараңыздар, дәл қазір сіздер мына жерден теңдеу құру арқылы анықтасаңыздар болады, иә? Болады. Ағай, 30 бар x плюс 16 y деп анықтасақ болады? Иә, болады. А x пен y-дің орнына не аласыздар? Бір мөл ала саламыз. Былайынан жасайық, қараңыздар. Бізде x деген белгілі ғой. Оттегінің тотығу дәрежесі -2-ге тең, дұрыс па?
Ағай, жауабы Д бар болады екен. Қазір оны асықпаңыздыр. Оны барлығыңыз анықтауымыз керек біз. Қараңыздар, от деген тоту дәрежесі минус 2-ге тең. Дұрыс па? Демек, бұл жерде бізде P2, O бірнеше болу керек. Демек, бізде мұнда мына заттың малярлық массасы нешке тең болады? 31 көбейтілген 2 қосылған 16 Y бола ма? Енді осы жерден анықтап көрейік. 16 Y-іміз осы малярлық масса бізде мына 284-ге тең болу қажет екен. Так. 284 алынған 62 бөлінген 16. Y бізде 14 деп алсақ болады ма? 14 деп кетті. Не себепті? Ағай, 2 деп не үшін алдық бұл жерде? 2 деп аламаймыз ғой. Қайсы 2? Мынау оттегінің тотығу дәрежесі минус 2 болып тұр ғой бізде. Так, жаңа Д жауап болады деген кім бізде? Мен қоям. Аха, қалай анықтадыңыз? Бізге көмек бере қойыңыз. Мақталық үлесінен анықтай салдыңыз ба барлығын? Шығаруды бізде курста апай үйреткен болатын да. Аха. Екі жолмен болады. ОБТ кезінде бір лайфхак айтайын сіздерге. Дәл осындай ауа бойынша тығыздығы не болмаса, сутек бойынша тығыздығы деп беріледі ғой есептер. Содағы санды ауа бойынша болғандықтан 29-ға көбейтіп 284 деп алдық қой. MR 284-ке тең болатын вариантты да басалым. Ол бір вариантты сіздерде, иә? Мен де жаңа айтып жатқан, мына теңдеумен шығаруға болады, бірақ бізде теңдеу дұрыс құрастырмадық, бұл вариантымыз дұрыс болмай қалды. Демек, осылай шығарып қате кетпеуіміз үшін біз жай ғана барлығының MR-ін есептеп, мынаны анықтап алайық. Жарай ма? Бірақ сіздер мына нәрсеге қарамаңыздар. Фосфордың массалық үлесі осыншаға тең болу қажет деген. Ол жауап сіздерде болмай қалады. Не себепті? Себеп сіздерде мына вариант пен мына вариант екеуі өте ұқсас. Екеуінде де фосфордың да оттегінде массалық үлестер бірдей болып қалады. Сол себепті жаңа айтқандай бірінші малярлық массасын анықтаңыздар и соны мына жауаптардың ішінен тауып аласыздар. Жарай ма? Мынау сіздерде шамамен дәл 2 есе кем болғандықтан 142 бола салады. Так. Әрмен қарай массасы 30 грамм кремний оксиді, силициум O2, натрий гидроксидін балқытқанда дейді. Не түсіледі бізде? Мынау 30 грамм, мынау 30 грамм. Мында 60, мында 40. Не түсіледі екен? Натрий. Кремнийдің натрийдағы қозы ма, сондай түсіледі ғой. Натрий силикаты түсіледі. Не себепті? Мынау бізде қышқылдық оксид. Дұрыс па? Демек ол қышқыл қалдығының рөлін ойнау керек. Ол бізде мына OH-тың орнын ығыстырып шығару керек. Иә? Сол себепті натрий силикаты түзіледі. OH бізде су күйінде бөлінеді екен. Мұнда біз 2-ні қояйық, теңеседі сонда. Мұнда 2 көбейтілген натрий OH-тың малярлық массасына 40. Алынатын тұздың массасы дейді. Мынау малярлық массасы нешеге тең болады бізде? Так, менде 122 шықты. Сіздерде 122 шықты ма? Дұрыс па? Иә, ғой. 122 шықты. Енді қараңыздар, бізде екі түрлі заттың массасын беріп тұрғандықтан біз не істейміз? Біз негізінде бұл екеуінің біреуін алып пропорциямен шығаруымыз қажет еді, бірақ біз олай шығара алмаймыз. Не себепті? Ол екеуінің аз зат мөлшері кімде? Қайсысында болса, сол арқылы шығарамыз. Демек, екеуінің де зат мөлшерлерін анықтайық. Мұнда кремний оксиді бізде 30 бөлінген 60 болады. 0,5 моль. Енді натрий OH-тың малярлық зат мөлшерін анықтаса 30-ды бөлеміз 80-ге қысқарта 3,8-ді 0,375 болады ұшамасы. Мынау екеуінің азы бізде натрий OH. Мынау бізде аз. Сол себепті осыны шығарамыз. Не себепті біз азын аламыз? Кім айта алады?
Ну, қарапайым мысал сіздерге қараңыздар. Сіздер құрбыларыңызбен, достарыңызбен бір киноға, бір кафеге бардыңыздар делік, иә? Сіздерде бір 3000 теңге, оларда бір 2000 теңге бар болса, қандай киноға барасыздар? 3000 теңгелік па, 2000 теңгелік па? 2000 теңгелікке барасыз. 2000 теңгелік себеп сіздердің досыңызда жоқ қой. Қалған 1000 теңге дұрыс па? Жоқ жерден қайдан алады ол? Иә? Сол себепті қайсысының қай киноға екеуіңіздің де жағдайларыңыз жетеді, соған барасыздар. Мұнда да дәл сол секілді. Лучше мынау осы мөлшерде екеуі де барған артық. И мынадан кішкене артылып қалады. Егер біз мынаны алғанда, мынанікі жетпей қалар еді. Ол кезде дұрыс болмай қалады. Сол себепті біз аз мөлшерін аламыз. Енді біз натрий силикатының массасын анықтайық. Есептедіңіздер ме? 575. 575. Дұрыс. Менде де солай шықты. А жауабы. Кеттік ары қарай. Так, мұнда қосыламай жатқан адамдар бар екен. Так, 10 грамм мырыш пен 10 грамм күкірт әрекеттескенде дейді. 10 грамм, 10 грамм. Мырыш сульфиді. Think S. Мұнда бізде 65, мұнда бізде 32. Мынаны X дейміз. Қанша болады мына екеуін қоссақ? 97. Бұл да дәл сол жаңағы есеп секілді. Зат мөлшерлерін анықтаймыз. Есептеп маған айтыңыздар. Кімде қанша шығады? 0,15 мол, ағай. Мырыштыққа. 0,15 мол. Аха. 0,3 болады. Менікі. Күкірттікі. 0,31 дейік. Сіздер қараңыздар. Үтірден кейін мұндай екі сан жазсаңыздар. Жылайтында мұнда да екі сан жазған. Бере ме? Аха. Барлық жерде бірдей жуықтаңыздар. Так, енді бізде мырыштың зат мөлшері әлдеқайда азырақ. Шамамен екі есе. Соны аламыз да, жай ғана мыс сульфидінің массасын анықтай саламыз. 0,15 көбейтілген. 14-те 9 грамм. 13-те 5 болады ғой. 14,55 деген шықты менде. Тоудан кетіп қалдық па? Шамасы. Жоқ, ағай, мына жерде ше 0,15 деп алсаңыз 14,55 шығады. Ал 10-да 60, 65 көлеміндегі санмен көбейтсеңіздер ғана 14-те 9. Иә. Мына жаңа кім Расул ма бізде шамалы қатты, грубо жуқтап жіберіпсіз. Мен осыдан да көбейтіп көрейік енді. Мына 14-те 92 деген жауап шығады екен бұл айна. Грамм. Көрдіңіздер ме, жуықтау неліктен маңызды екен? Сол себепті байқап жуықтаңыздар. Міне. Өтерден соң, қаншалықты көп сан алсаңыздар, соншалықты есептеріңіз дәл шығатын болады сіздер. Так, мына есеп бізде температура 60 градустан 30 градусқа төмендеткендегі гамма тенгіш дейді. Температуралық коэффициент. Иә? Реакция жылдамдығының кемуі. Бұл бізде Ван Гоф теңдеу арқылы шығарылады. Ережесі бойынша шығарылады. Гамма тең Т2 минус Т1 бөлінген 10. Енді менде сіздерге сұрақ. Т2 қайсысы болады? Т1 қайсысы болады? Т2 Т1 30 болады. Т1 30. Дұрыс емес. Қарасаң, оқыңыздар. Температураның 60 градустан дейді. Басында 60 градус еді. 30 градусқа төмендетті дейді. Демек бұл кейінгі температура. Дәрежесі болады сол. Иә. Гамма бізде 3-ке тең. Демек қараңыздар, 60-тан 30-ды азайтып. Жоқ, 30-дан 60-ты азайтып 10-ға бөлеміз. Не себепті 30-дан 60-ты? Себебі мынау бізде қараңыздар, 30 деген ол екінші температура. Біріншісі сіздерде 60 еді, оны төмендетіп жатыр температураны. Керек ме? Түсінікті. Сол себепті сіздер 30-дан 60-ты аласыздар. Енді есептейік. Бұл бізде минус 3 шыға ма жоғарыда? Минус дәрежесінен құтылатын болса, 3-тің 3 дәрежесі болады. Бұлайынан. Бұл бізде 1 бөлінген 27. Сонда қараңызды. Бастапқы жылдамдыққа қарағанда, бізде мына жылдамдық 27 есе көбірек екен мынаған қарағанда. Сол себепті бұл бізде 27 есе кемей ме, арта ма? Кемейді. Кемейді. Дұрыс. Біз 27-ге бөліп жатсақ, демек ол кемейді деген сөз. Әрмен қарай.
Aldigitlerin жалпы bunu барыгыңыз билетин чыгарсыздар энди, я? Энди шамал билмейтин адамдар бар чыгар деп подсказка берейик да. А варианты. Кай алдигиттин кай формуланы ароматты. Арен, билмейтин адамга бензолдук мисал кетирип коёюк, я? Экинчиси. Дальше. Экинчиси спирт. Спирт. Ага. Карбоксил. Карбон кышкылы. Ага. Альдегиттер. Альдегит. Альдегит. Циклоалкан. Циклоалкан. Немесе алкен. Алкен. Или? Циклоалкан. Циклоалкан. Бәрекелді. Бұны бізде альдегиттің формуласы. Басқалармен салыстырып, біл-бірсін деп келтіріп қойық. Әрмен қарай 8-де 8 грамм сірке альдегидін дейді мен альдегидін. Қандай формуласы сірке альдегидінің? CH3CO-H. Так. Күміс оксидінің аммиактағы ерітіндісіне. Не етіледі бізде? Қандай реакцияның атауы не? Күміс оксидінің реакциясы. Дұрыс. Альдегидтердің тотығу реакциясы, я? Так, сірке қышқылы түзілді. Сірке қышқылының теориялық шығымы дейді. Так, бізде мынау 8-де 8 грамм. Мұнда бізде қанша болады майларлық массасы? 60. Мынау 60. Альдегидте? Сірке альдегидте? 44. Жай ғана пропорциямен анықтап алайық. 8-де 8-де көбейтеміз 60-қа. Бөлеміз 44-ке. 0,2 болса 12 грамм. Мынау енді сіздерге сұрақ. Бұл теориялық па? Практикалық па? Практикалық. Шығым дегеніміз масса. Практика. Жоқ, 12 грамм деген ол теориялық. Так, сіздерге қараңыздар. Мынандай лайфхак ұсынсам болады. Соңында алдыңыздар ғой, екі түрлі массаларыңыз бар, дұрыс па? Қайсысы үлкен, сол теориялық. Қайсысы кіші, сол практикалық. Жарай ма? Ең қарапайым түрде. Болмаса, былай түсінсеңіздер болады. Есепте берілген масса всегда практикалық болады ол. Ал сіздер өздеріңіз былайынан есептеп алып жатқан массалардың барлығы, мына есепте, бұның барлығы теориялық массалар. Теориялық тұрғыдан осындай алуларыңыз керек сіздер. А на самом деле алып жатсыздар 16 грамм. Жарай ма? То есть бұны сіздер мына формуламен шығарсаңыздар болады. Болмаса, былай айтсаңыздар болады. 12 грамм түзілу керек еді 100%. А 10 грамм неше пайыз? X пайыз. Қанша шығады? Біреулерін микрофондан өшіріп қойып жатырмын, айып етпеңіздер, сіздер тым шулы болып кетіп жатсыздар. Так, мына есеп түсінікті ма барлығына? Так, мынаны қоршап қойып қойынан, қажет адам жазып алар сосын. Так, әрмен қарай. 30 грамм сірке қышқылы, жаңағына жаздық сірке қышқылы. Үйдегі уксустарыңыз, я? Этил спиртімен әрекеттесе, мына реакция қандай реакция ашты? Аталуы не? Этилификация. Этилификация реакциясы дұрыс. Эфир түзу реакциясы, иә? Қараңыз. Иә, кірдел. Білетіндер болуы мүмкін, білмейтіндер де болуы мүмкін. Этилификация реакциясында сіздерде мына OH пен спирттегі и қышқылдағы сутегі сіздерде суды түзеді. Ал мына сутегінің орнына қалған этил радикалы келіп отырады. CH3, COO, C2, H5 деген. Этил ацетат, иә? Или сірке этил эфирі деп аталады. 30 грамм, 46 грамм. Мұнда 60, мұнда 46 меді шамасы. Иә. Так, сірке эфирінің массасы.
88 болады. 88 жарайды. 59, 59-ға 29. Аха, дұрыс, 88 болады. Бұл дәл жаңағыдай. Екеуінің де зат мөлшерін анықтаймын жай ғана. 30 бөлінген 6, 0,5 моль. P2H5OH. Мында бізде 46 бөлінген 46. 1 моль. 1 моль. Демек, бізге бұл жерде қажет мас зат мөлшеріміз мынау екен, иә? Соны ары қарай аламыз да эфирдің массасын есептей саламыз. Мында эфирді біз жасылайын. Түсінеді деп ойлаймын. Басқа эфир жоқ бізде, иә? Малярлық массасын зат мөлшеріне көбейтіп 44 грамм шығарамыз. Дұрыс айтып жатқан адам. Б жауабы. Так. Ары қарай полипептидтік тізбектегі амин қышқылдар қалдықтарының тәртіппен орналасуын анықтайтын құрылым. Бұл жерде ең бірінші талқылайтын мәселе неше құрылым бар өзі, кім біледі? Жалпы. 4 құрылым бар. 4-ау, демек 5-ші құрылым деген қажет емес қой бізге 5-ші реттік деген. Енді 3-ші, 4-ші реттік құрылымдар өте күрделі. Иә? Мхм. 2-ші құрылым бізде қалайынан құрылады? Бұлайынан зигзаг тәрізді бола ма? Сиыршақталған болады. Иә. Ал бірінші реттік құрылым как раз таки осы тізбектегі белгілі бір тәртіппен орналасқан пептидтік байланыс. Дұрыс. Пептидтік байланыс деген не айтпақшы? Қандай байланыс? Амин қышқылдары арасындағы байланыс. Жоқ, енді қандай байланыс? Берік оңай байланыс. Жоқ, мен сіздерден формуласын мәнерлерден құралған формуласын күрделі құрылым. Пептидтік байланыс деген қараңыздар. Н-есілген деген бе? О. СО мен НН деген. НН. Амидтік топ. Міне. Осы сіздерде пептидтік байланыс деп аталады. Біліп жүріңіздер. Жарай ма? Жарайды ағай. Қараңыздар, мына СО дегенің COOH деп тұрады ғой, иә? Карбон қышқылында. Иә, карбоксил тобы болады, иә? И амин қышқылындарындағы NH2. Осыдан бір сутек, мына OH пен мына сутек кетіп, сіздерде су түзіледі. И мына екеуі өзара байланысып, мынандай пептидтік байланыс деді. Жарай ма? Келесі бір тақырып сұрақтарымызда кездесіп қалса, міндетті түрде ол реакцияны да түсіндіреміз. Так, әрмен қарай. Метил қызыл индикатор. Баш 3-тен 3.1-ден кіші екен. Болған жағдайда қызыл түске боялады. Алтыда 3-тен үлкен болса, сары түске боялады. Так, қой, сызып қояйық бізге қажеттіне. Қалған нәрсеге көңіл бөлмей қояйық, иә. Ал пH аралық мәндерінде қызыл сары түске. Қызыл сары ортасында қызыл сары оранжевый түс, иә. Мына қосылыстың ерітіндісіндегі индикатордың түсі қандай болады? Кім айтады? Қараңыздар, NH4 плюс деген бұл бізде әлсіз негіз. Дұрыс па? Бром минус қандай қышқыл еді? Күшті қышқыл. Күшті қышқыл. Дұрыс. Бұл бізде күшті қышқыл. Демек, бізде NH4 плюс пен бромды өзара салыстыратын болса, қышқылдық қасиеті көбірек екен. Иә? Бірақ бұл таптаза қышқыл болғанда аш бром ол кезде біз 3-1-ден кіші болар еді. Болмаса NH4 OH болғанда тек қана онда мынау болар еді. Ал бұл жерде екеуінің ортасы болғандықтан кішкене екі ортаға бейтарап ортадан сәл қышқылды ортаға тартып жатыр. Жарай ма? Егер екеуі тең болса бізде pH 7 болар еді. Бірақ екеуі тең емес. Сол себепті pH 7-ден кішірек. Демек, ол екі ортада болатындықтан қызғылт сары болады. Жарай ма? Түсінікті ма? Әрмен қарай жалғастырайық. Сұрақтарыңызды да сұрап отырыңыздар, ұялмаңыздар. Так, мына реакция үшін тепе-теңдік константасын көрсетіңіз дейді. Кім көрсетеді? Қайсысы дұрыс? А вариант емес па ғой? А варианты мүлдем құрамайды бізге. Тепе-теңдік константасы деген
Қатынас қой бір-бірін мынау да ұқсамайды. Иә, С варианты келеді. С варианты дей ма? Не себепті С? Неге Б емес, неге Е емес? Коэффициент дәрежеге кетеді. Дұрыс. Себебі бөлімде болмайды. Алымда жазылады. Ал реагенттер бөлімінде жазылады. Тепе-теңдік константасын анықтаулары үшін міндетті түрде өнімнің концентрациясы бөліну керек реагентке. Иә. Міне. Қатынасы бол. Так. Алында коэффициенттер дәрежеге шығады. Иә, дұрыс, өте дұрыс. Так, күміс нитратының электролизі кезінде 5-6 литр газ бөлінді. Катодта түзілген металдың массасын анықтаңыз. Күміс нитраты. Енді сіздерге сұрақ. Бұл жерде электролизге метал бірінші, да? Катион. Иә? Катион электролизге ұшыраса не түзіледі? Катодта күміс түзіледі. Анықта оттек газы. Қараңыздар, сіздерде егер сутегіден кейін орналасқан болса метал, сіздегі катиондарыңыз не бар мұнда? Күміс бар, күміс бар, алтын, платина, сынап, осылар. Мына реті кішкене шатасуы мүмкін, бірақ осы металдар сіздерде электролизге ұшырағанда тек метал бөледі. Дәре ме? Катодта. Так. Ал енді анодты. Анодты бізде NO3 реакцияға түседі екен. Бұны жаттап алыңыздар, қараңыздар. Егер қышқыл қалдығы оттегісі болмаса, мысалы ретінде хлор минус болса, онда ол дәл өзі бөлінетін еді былайынан. Оттегісі жоқ қышқыл қалдығы болса. Ал егер оттегісі бар болса сіздерде, демек бұл қышқыл қалдығының орнына сіздерде су электролизге ұшырайды екен. Су қайдан болды енді? Осыған кім жауап береді? Ерітіндісі болған кезде электролизге ұшырайды. Дұрыс. Бұл күміс нитратының ерітіндісі электролизге ұшырап жатыр. Демек бізде қараңыздар. Катодта, міне катодта аргентум плюс бізде. Аргентум 0-ге дейін не істейді? Тотқа ма, тотсыздана ма? Аха. Тотықсызданады, тотықсызданады. Тотықсызданады. Дұрыс. Алдыңғы сызбанысқанды еске түсірейік. Так. 0 плюс 1 плюс 2 плюс 3 минус 1 минус 2 минус 3 деп. Жоғары қарай, егер дәреже өсіп жатса, тотығу түсіп жатса, тотықсыздану. Дәре ме? Бұл жерде бізде тотығып жатыр. Так, енді анодта біз айттық. Мына нәрсеге жауап берсеңіздер тағы да. Катодтың заряды қандай? Анодтың заряды қандай? Катодтың заряды теріс, анодтікі плюс. Аха. Қараңыздар. КАТОД деп жазсаңыздар. Бес әріп па? МИНУС. Міне. Келіп тұр бір-біріне. Анод. Төрт әріп. Плюс төрт әріп. Осылайынан жаттасаңыздар болады. Сіздерге осындай лайфхак болсын. Шатас боларыңыз үшін. Так. Анодта біз NO3 реакцияға түспейді деді. Оның орнына су түседі. Иә? Енді бұл жерде бізде екі вариант бар. Либо сутегі бөліну, либо оттегі бөліну. Оның қайсысы бөлінеді? Кім айта алады? Оттегі бөлінеді. Не себепті? Неге сутегіміз мысалы? Мен сутегі деп айтамын. Сутегі тек белсенді металдарда ғана бөлінбей ма, иә? Қараңыздар, бұны былай жаттасаңыздар болады. Сутегі бізде плюс, сутегі плюс, оттегі бізде минус екі, дұрыс па? Мына анод плюс деректі алған болса, анодқа не тартылады бізде? Анодқа анион тартылады, минус тартылады. Минус тартылады. Оттегі. Демек сол үшін О2 деп айтсаңыздар болады. Ал егер су мұнда болғанда, катодта, иә? Онда сіздер катодқа плюс тартылады. Сутегі. Сол себепті сутегі бөлінер еді ол жақта. Онда бізде H плюс қалады. Жарай ма? Так, енді теңестірейік барлығын. 2, мұнда 4,
Kaç elektron? Ha, birinci reaksiyon bize kaç elektron beret ili alat? Plus bir elektron. Plus bir elektron deydi. Dırıs. Na plus bir no minus. Minus bu kütette sonda plus bir, minus bir nöl geten. Ya? Suda. Yekinci reaksiyon bize. Plus 4 elektron. Dırt mı? Маған қарсы жағатын ешкім жоқ па? Минус 4 электрон болады. Минус 4 электрон болады. Дұрыс, кім айтты бұны? Мен. Бәрекелді. Мен. Есіңізді айтсаңыз. Минус 4, қараңызды, катодта плюс электрон болса, демек электрон алса, демек біреу басқа біреу электрон беру керек. Жарай ма? Міндетті түрде екеуі бір-біріне қарама-қайшы жүреді. Тотығу-тотығыстану реакцияларында да дәл солай. Енді соңғы реакциямызды айтайық. Сонда не түзіледі екен? Аргентум мен NH қосылған су. Бізде түзілді метал, иә? Қосылған O2, қосылған мына H+ не болып кетеді? H+ болып қала ма осылай ма? NH-пен қосылып, дұрыс болады. Мында бізде NH реакцияға түспей қалған жаңа. Бұл себепті HNH. Енді барлығын теңестіріп. HNH. Шыға салсақ қолайынан, сандарды қойып шықсақ теңескен бола ма? Әлі болмайды екен. 4 4. Қарап шығыңыздар, теңесті ма? Теңескен сияқты. 4. 5-6 литр газ бөлінді. О2 газы. Үстінде литр болса, астында не жазамыз? Кім айтады бізге? Қалып жағдайда көлем. Молодцы. Жоғарыда көлем жазсаңыздар, астына 32 деп жазып жүрмеңіздер. Ол масса, дұрыс па? Масса, массаның астына, көлем көлемнің астына. Так, катодта түзілген металдың массасын анықтаңыз. Но X төменде X 4 көбейтілген 108. Пропорциямен анықтай салыңыздар, қанша болады бізде? Так, берет. Мен де қосылып есептейін сіздермен. 108. Жоқ, ондай жауап жоқ. Мен қате кеттім ау, қасағай. Қате кеттіңіз ба, тамаша? Қате кетпеген сияқтысыз сол. 108 шықты ғой бәрібір. Кімде тағы 108 шықты? Менде де 108 шықты. Мен бұл жерде кішкене аппетитка болады ау. Дұрыс жауабы секілді. Жауабы 107. Менде 107 шықты. 107 шықты ма? Жарайды. Бір жерде жуықтаудан кетіп қалатын шығар. Мүмкін мына күмістің массасын дұрыс алмадық па? Иә, күмісті 107 деп алған кезде шығады. Иә, жарайды. Так, реакцияның жылдамдығын 60 есе төмендету үшін дейді. Мына реакцияның қоспасының көлемін қаншаға азайту қажет дейді. Реакция жылдамдығының формуласын жазайық әуелі. Тура реакция, не? Қалай болады? Так, мұнда үндемегендеріңізге қарағанда түсінбейтіндеріңіз бар ау шамасы. NH 3-тің 8 дәрежесі көбейтілген. Қазір. CT плюс D болса. Мына реакция болатын болса, бізде мысал ретінде тура реакцияның жылдамдығы бізде. Тура реакцияға не қатысып жатыр? Бізде мына екі зат қатысып жатыр, иә? Реагент. Реагенттер. А-ның А дәрежесі, Б-ның Б дәрежесі болады. Ал егер кері реакция жылдамдығы қажет болса, сіздерде болу керек. Иә, өнім былай қарай реакция жүріп жатыр. С-ның С дәрежесі, Д-ның Д дәрежесі. Түсінді ме? Енді соған қарап осыны жазамыз. Бірақ бір нәрсені ескерулеріңіз қажет. Бізде реакция жылдамдығын жазатын кездеріңізде тек қана газдарды аласыздар. Сұйық пен қатты заттар қажет емес. Тек қана газдар. Демек NH3-тің 8 дәрежесі болады. Иә? Бұл бізде осы жылдамдық константасы. Бірақ біз осы жылдамдықты V2 деп жазайық. 60 есе азайтуымыз керек екен біз.
қалайынан азайтсақ болады бұлайынан? Бізде азайы мүмкін тек қана концентрация, дұрыс па? Біз концентрацияны көбейтіп, концентрацияны төмендетеміз ғой. Сол себепті мұнда бізде NH3 8 дәрежесі болу керек. Енді қай санның 8 дәрежесі 60-қа тең болады? Кім есептеп шығара алады? Калькуляторда егер ондайды шығара алмайтын болсаңыз да, бұлайынан жазсаңыздар болады. 60, но дәреже бізде, иә? Мында x, y деген дәреже болады ғой. Осы дәреже соған 1 бөлінген 8 деп жазсаңыздар шығарып береді сіздерге. Бұл сіздерге мынаны білдіреді. 8-ші дәрежелі төбесі. Кімде қанша шықты? Бірде 6. Бірде 6. Молодец. Бірде 6 ма? Өтірден кейін жоқ па ешқандай сан? Тағы 6-тан соң. 7 бар. Бірде 6, 7, 9 деп кете береді. Бірде 67 деп жоқтайық. Жарай ма? Өтірден кейін 2 санды. Демек, осының 8 дәрежесі болу қажет екен. Так. Енді бұны қарасаңыздар, концентрацияны бізде 1/67 есе төмендету керек екен. Дұрыс па? Чтобы бүкіл жылдамдық 60 есе азаю үшін. Енді концентрация мен бізде көлем бір-біріне қалай тәуелді? Тура тәуелді ме, кері тәуелді ме? Концентрацияның формуласын айтыңыздар. Моль бөлінген литр болатын зат мөлшерін көлемге бөлеміз. Иә. Демек, қараңыздар. Біз концентрацияны осынша есе төмендететін болсақ, иә? Бұны осынша 1/67 есе төмендету үшін біз көлемді 1/67 есе ұлғайтуымыз керек біз ғой. Дұрыс па? Түсінбедіңіздер, иә? Жарайды. Бізде бұл жерде жауабы 1/67 болады. Көлемді 1/67 есе үлкейтуіміз қажет. Сол себепті сол кезде ғана реакция жылдамдығы азаяды бізде. Жарай ма? Ағай, бұндай есепті роботада келе ма? Келсе біз жаңа 8 түбірлік, жаңа түбір асты 6 дегенді қалай есептейміз? Егер ол компьютерде болмаса, онда есептеймін. Міне, бұлайынан есептеулеріңізге болады. Калькуляторда сіздерде x-тің y дәрежесі деген бар. Бар ма, көріңіздерші? Иә, бар. Бар ма? Болды. Болмаса, сіздерге кішкене математикалық сауаттылықтан сабақ жүргізіп жіберсек онда. Бір бөлінген түбір асты деген сіздерде 1/8 дәрежесі ғой. Иә? Но. X-тің 2/1 дәрежесі деген сөз. Ал енді бұның 8-ін жасау үшін 1/8 болады. Бұлайынан бола ма? Иә, сондай болады. Демек, x-ті бір мәнді 3 рет түбір астын алсаңыздар, сіздер мына санды алуыңыз керексіздер. Қан тексеріп көрейік. 3 рет түбір астына басып көріңіздер, 1/67. Иә, 2-нің 3 дәрежесі 8 ғой. 60-ты кешірім сұраймын. 60-ты 3 рет түбір астына аласыздар. 60-ты 3 рет түбір астына. Шықты ма? Иә, шықты. Міне, 1/67. Көріңіздер ме? Осылайынан шығарсаңыздар болады. Рахмет ағай. Кеттік ары қарай. Есептеулерді қолданбай ашық жүйедегі мына реакциясының мынау не бізде? Дельта G деген? Гипс энергиясы. Гипс энергиясы. Гипс энергиясы. Мынау бізде? Энтальпия. Энтальпия. И мынау? Энтропия. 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 Дұрыс. Енді гипс энергиясының негізгі теңдеуін кім айтып береді маған? Неге тең гипс энергиясы? Түсінікті. Дельта H минус Т дельта S. Керей ма? Мына реакция бізде түзу өздігінен жүру үшін дельта G неге тең болу керек бізде? Қараңыздар,
Егер delta G нөлден кіші болса, реакция өзі жүрет деген сөз. Дәлей ма? Реакция өзіңнен жүрет. Демек, бұл реакция бізге өзіңнен жүре алады. Сол себептен де delta G нөлден үлкен деген мәндерді алып тастаймыз бірден. Сонда бізге осы үш вариант қалады. Delta H нөлден кіші боламайды. Мына реакция қай реакцияның типіне жатады? Оттегімен реакцияласу. Қалай аталады? Оттегімен реакцияға түсетін реакциялар. Жану. Жану. Тотығу. Дұрыс. Жану или тотығу. Ну, біздің жағдайда жану дұрысырақ келер, иә? Жанған кезде не байқайсыздар сіздер? Жылу бөлінеді. Жылу бөлінеді. Плюс жарық бөлінеді, дұрыс па? Жылу бөлінсе, ол экзотермиялық реакция. Ал дельта H экзотермиялық реакция кезде қандай болады? Қандай мәнге ие? Минус мәнге болады, теріс мәнге. Дұрыс. Сіздер былай жаттыңыздар, қараңыздар. Реакцияның соңында плюс Q деп тұрса, экзотермиялық деп жаттайсыздар ғой сіздер барлығыңыз, иә? Плюс Q болса. Минус Q болса, эндотермиялық деп жаттайсыздар. Енді қараңыздар. Delta Q нөлден үлкен болса, бұл экзотермиялық. Ал эндотермиялық дәл осыған қарама қайшы болып жүреді үнемі. Жарай ма? То есть delta H дегеніміз минус delta Q. Шатастырып тұрсадың ба сіздерді? Жоқ. Қараңыздар. Delta H нөлден үлкен, delta H нөлден кіші. Қайсы экзо, қайсы эндотермиялық реакция? На біріншісі delta H нөлден үлкен болса оңсан экзотермиялық. Эндотермиялық. Сіз жылумен шатастырып тұрсыз. Q нөлден үлкен болса, иә, экзотермиялық болады. А delta H соған дәл қарама қайшы болып жүреді. Екеуі бір-біріне қарама қарсысында. Біреуі плюс болса, біреуі минус болып тұрады обязательно. Жарай ма? Мынау эндотермиялық. Мынау экзотермиялық. Енді қараңыздар, жану жанып жатқан кезде ол эндотермиялық реакция ма, экзотермиялық па? Экзотермиялық, дұрыс. Демек, сіздерге delta H нөлден кіші болу керек. Ол сіздерде мынау. Мұнда жану реакциясы деп жазып қояйық. Иә? Мынау сіздерде жану реакциясы. Демек, мына мына вариант қажет. Е жауабы дұрыс болады екен. Жарай ма? Так, ары қарай. Үндемегендеріңізге қарағанда түсінбей қалған бір адам бар ау. Сұрақтарыңыз жоқ па? Жарайды, сосын пайда болар. Так, қараңыздар, висмут изотопының жартылай ыдырау периоды. Жартылай ыдырау периоды дегеніміз не? Жартылай ыдырау периоды дегендеріңіз сіздердің, қараңыздар. Но мысалы бір изотоп болса, ол екіге, тең екіге бөлініп кетуі. Былайынан. Тең жартысы қалуы. Жарай ма? Тең жартысы отын қашан қалады? Сол уақытты жартылай ыдырау периоды деп айтады. Демек тең жартысы қалатын уақытты. Сол себепті қараңыздар, жартылай ыдырау период 5 күн дейді. То есть 5 күннен кейін мына бір изотоптың тең жартысы ғана қалады екен. 100 грамм болса 5 күннен кейін 50 грамм қалады. 200 грамм болса 5 күннен кейін 100 грамм қалады деген секілді. Жарай ма? Так, енді бізде массасы 80 грамм үлгі дейді. Міне, 80 миллиграмм үлгіміз бар. 15 күннен кейін қанша висмут изотопы болады дейді. 5 күннен кейін бізде тең жартысы қалады. Дұрыс па? 40 қалады. 40 миллиграмм? 20 миллиграмм. 2-де. 5 күн. Ол ары қарай тағы да 5 күн өтіп жатыр. 2-де. 10 қалады. 20? 4-де. 20 миллиграмм. Именно 10 күн өтті. Тағы да 5 күніміз қалды біздің. Ол тағы да 2-ге бөлінеді. 10 миллиграмм. 10 миллиграмм болды.
Sonda ben karanızda. Jalpı 15 gün ötti. Dırs mı? Miligram basın mı? 15 gün ötti, 10 miligram kaldı. Eğer bizge 20 gün dese, bu tağı da ıdırıp getiredi ar qaray. 25 dese, o tağı da ıdırıp getiredi. Ya, dırs. No, 20 gün dese 5 miligram kaldı, tağı da 5 gün dese, onda o 2,5 kaldı. Dəl solay ıdırıp kete beredi o. Demek bizde 10 miligram kaladı eken. Түндіңіздер ма? Кеттік ары қарай. Ну, номенклатура тақырыбы текст тотын оқып аларсыздар YouTube-тан қарап. Мынаны былай мен сәл түсірейін. Осылай пауза қойып оқып аларсыздар. Мен сұрақтар тривиалды атауға жатпайды. Тривиалды атау деп қандай атауларды айтады? Тривиалды атау халық қойып қойған атау. Иә? Сіздер мысалға үйде тұрған уксус деп айтасыздар ғой. Тамаққа қосатында. Ол уксус, ол тривиалды атау. Адамдар қалай атайды? Солай. Қарапайым қал. Ал химиктер алай атай. Химиктер оны сірке уксусты біз этан қышқыл деп айтамыз. Иә? Этил міне. Этан қышқылы. Бізде тривиалды атауға жатпайды. То есть жүзім қышқыл, жүзім, жүзім қанты. Жүзімнен алынатын қант. Сол себепті халық солайын анықтайды. Оларға жегін солай жаттау. Шараптан алынатын қышқыл, қымыздан алынатын қышқыл, сіркенің альдегиді. Но не себепті болмайды? Кім жауап береді маған? Бұның тривиалды атауы осы болса, тривиалды емес атауы қандай сонда? Ацетальдегид па? Бір. Этанол болады. Ацетальдегид болмаса этанол. Сол бізде ЮПАК бойынша номенклатурасы болады, иә? Амнан жай ғана халық қойып қойған атауы бұл. Так, тривиалды атауы берілген зат. Енді бұл жерде керісінше тривиалды атауын табуымыз керек. Пропанол, ағаш спирті. Ағаш спирті дұрыс. Тривиалды атау деп халық қойып қойған атау. Ағаш, жүзім, алма, лимон, пысқылдар деген секілді. Жарай ма? Неден алынады? Соған қатысты атауын қойып қояды. Так, 4 метил пентен 2 молекуласының рационалды атауы. Бірінші бұны сызайық. Пентен 2 дейді. Демек, пентен 5 көміртегі. 2. Екінші байланысқа қос байланыс қоямыз, иә? Мына пентен болған соң. Мына ен деген ен дегеніміз қос байланыс. Қос байланыс деген сөз. Ал егер сіздерде ди ен десе, ол екі қос байланыс деген сөз. Метил пентен келеді осында. Мына төртіншісі қараңыздар, қос байланыс қай жақтан жақынырақ? Мына жақтан жақынырақ бізде. Сол сияқты осы жақтан санап жүргіземіз. 3 4 5. Төртіншісінде бізде метил бар екен. Міне. Енді қалған сутегімен толықтырып тастаймыз. Так. Міне. Осы бізде 4 метил пентен 2. Винил. Винил пропил метан. Болмайды бұл бізде. Так. Мына 2 метил пентен 4. Так, 2 метил пентен 4. Если мына жақтан санайтын болсақ, екіншісінде метил тұр, дұрыс па? Бірақ пентен 4 болу үшін қос байланыс мына жерге келу керек еді. Ал бізде қос байланыс ол жерде тұрған жоқ. Сол себепті бұл вариант болмайды бізде. Иә? Винил деген қандай радикал ол? Кім біледі? Қос байланыс плайны. Міне, мынау бізде винил. Дұрыс па? Винил. Винилді қарасаңыздар, бізде бірақ қолы бар болып тұрған. Дұрыс па? Ал мына бізде біздің қос байланыста екі жағында екі қолы бар. Демек ол вариант болмайды екенімізге. Винил бар варианттар. Иә? Винилде бірақ бос қолы бар. Ал бізге екі бос қол керек. Қайда? Мұнда да винил бар екен. Екеуін сызсаймыз. Мына екі вариант қалды. Диметил, пропил, метан. Қараңыздар, метан дейді. Бұл қаныққан қылып жіберді. Дұрыс па? Бұл қаныққан емес бізде. Бұл болмайды. Енді метил, изопропил, этилен. Міне бізде. Мұнда этилен. Мынау бізде. Метил. И мынау бізде. Пропил болады. Изопропил. Жай ғана пропил спирті десе, ол қандай, пропил радикал десе, ол қандай радикал? СШ.
дәл осы қараңдар, пропил, мына изопропилда ортаңғы көміртегіден байланыс шығып тұр. Ал пропил деген ол шеткі көміртегіден шығу керек. Жарай ма? Либо мынау, либо мынау. Шетте тұрған көміртегіден бір қол былай шығу керек. Лайнан. Сол кезде пропил болады ол. Так, демек бізде дұрыс жауап мынау болады. Так, 24. Метил этил ди изопропил метан. Демек негізгі скелет бізде метанда құрылып жатыр екен. Метанды салайық. Міне метан. Енді қараңыздар. Метил дейді. Демек бір түтегінің орнында метил тұр. Иә? Этил дейді. Екінші түтегінің орнында этил тұр дейді. Изопропил. Ди дегеніміз екі деген сөз, дұрыс па? Моно, ди, екі, три, үш, тетра, төрт, и ары қарай. Тетра, пента, гекса, гепта, окта, нона деп. Міне ди изопропил. Демек жаңағында изопропил радикалының екеуі дейді. Ол екі сутектің орнына келеді бізде жай ғана. Енді бір изопропил. Мұнда. И мұнда тағы да бір изопропил. Былайынан. Иә? Енді мынаның атауын қалай қоямыз? Кім біледі? Мына этилді ашып жазайық. Ең ұзын тізбекті тауып аламыз ба бірінші? Иә, ең ұзын табайық. Так. Кім қанша көміртегі көріп тұр ең ұзын? Айтыңыздар. Орта ғой тізбек. Так. Былайынан ең ұзын сұрақ деген, иә? Жоқ, олай болмайды екен. Міне, былайынан бізге ең ұзын тізбек шығады екен. Не себепті былайынан болмады? Кім айтады маған? Мына екеуі неге ұзын тізбекке кірмей қалды? Себебі бізде қараңыздар, мұнда радикал байланыс тұр. Радикал байланысатын жақпен желательно жүрген дұрыс. Жарай ма? Егер мұнда былайынан CH3 болғанда, онда біз осылайынан созсақ болар еді бұны. Так, сонда бізде 1, 2, 3, 4, 5 көміртегі екен. Енді санаңыздар. Екіншісінде метил бар екен, үште метил бар, и мен төртте метил бар. 2, 3, 4 метил. Вот мына варианттарды сызамыз. Иә? Енді бір А ма С ма? Мына орындар ауысып кетті Б мен С-ның. Мына Б, мына С ғой. Кім айтады енді? Қалғанын кім табады? Төрт. Метил. Үш этил болады. Дұрыс. Міне үш этил тұр бізде. Міне үш этил. Міне тұр үш этиліміз. Демек осы Б варианты болады екен бізде. Иә? Түсіндіңіздер ма? Әрмен қарай кеттік. Мастас 8.4 грамм шығар. Ди метил этиленді. Қалай түсінуге болады мұны? Ди метил этилен деген. Бірінші этилен жазамыз. Дұрыс. Міне этилен. CH2. CH2. Енді мындай ди метил. Демек бір бір сутегінің орнында бізде метилден тұр, иә? Yeah. Міне осыған отын біз бромдасақ реакцияның қай типіне жатады бұл? Қосылу. Қосылу дұрыс. Қос байланыс көрген реакцияларымыз қос байланыс. Екі қол, бір қол артық, ол үзілу керек. Демек ол толығымен қанығу керек. Қанығу үшін қос байланыс үзіліп сол себепті қосылу болады. Иә. Міне. Мында мына жерде тұрған қос байланыс үзіледі де екеуінде бір бір қолдан пайда болады. Сол екі әр қолға бір бір бромнан келеді бізде. Ки бром. Иә, бұны төмен жағына жазайық. Қазір бізге сыймай қалар. Мынау 8.4 грамм, мынау 25.921 грамм өнімнің шығымы дейді. Бұны жазбай қойық, бұнда X деп қойық. Біз осыны табуымыз керек біз ғой. Енді давай тез-тез малярлық массаларын есептеп тастайық. 48 қосу 8. Мұнда бізде менде 56 тұрды, дұрыс па? 56-ға 160-ты қосып берсек, мұнда 216 қалады. Сонда X тең 8.14-ті 216-ға көбейтіп, мынаған бөлеміз. 32.14. Так.
32 bütün 10.4 gram. Şimdi tağı da sorayım. Bu teoriyalık mı, praktikalık mı? Teoriyalık. Teoriyalık, dürüst. Kaysı ülken sol teoriyalık bu, önemli. Ya? Şimdi sığımda anıqtayık. 25 bütün 921'de bölemiz 32 bütün 4'ye. Kaçı çıkadı ekan? 80%. Ровно 80% çıkadı ekan. Кеттик. Так, мында мен тағы да жазып қоя салайын. Масса практика бөлінген масса теория. То есть сіздер үнемі аз массаны көп массаға бөлуіңіз керексіздер. Дәрем ба? Шығым 100%-дан аз шығу керек. 100%-дан көп болу мүмкін емес. Ол сіздер тастан алтын жасаған сияқты болып қалады. Ол болмай қалады ондай нәрсе. Bir-birine gamoluklar. Tek. Lan barlığın formasını yazamız mı? Kısaca yazıp çıkayık. 6 H6 және metan. H3. Aha. Дальше. Фенол. 6 H5OH. Aha. Ananı kim bilmeyim. Ne ol gidrohino? Olmaydı. Su bar bir nәрсе ғой. Su bar bir nәрсе емес. Bu 2 OH tobu var. O dəl sol fenol, bırak tağı da bir OH tobu bir sütegin oranına gelip durğan. Bileyim mi? Sütte. To есть, bulaynan sizde. Fenol olsa. Tak. Bulaynan sizde gidrokinon bu kutu kajet. Так, армен қарай. Түсіндіңіз бе? Отлайнан болады бізде. Алат, алып тастайық. Мешат етпесін. Толғыл. С6, H5, С3. Иә? Этилбензол. С6, H5, С2, H5. Бензол, С6, H6. Кризол дегеніміз. Иә? Айтады кризол. Менмін дегендер жоқ па? Жарайды. Ол толғол, дәл толғол. Бірақ қосымша бір OH тобы бар. Жарай ма? С6, H4, CH3. Мұнда тағы да бір OH бар. Ол да бөлінеді бізде. Орта мета пара болып. Әрмен қарай. Стирол бензол. Стирол дегенде. С8, H8. С8, H8. Және С6, H6. Тоғыл бензол. С6, H6. Және С6, H5, CH3. Метан, этан. Этан, метанол. CH3, OH. Фенол. Бұны жаңа жазып қойдық, е? И кризолды да жазып қойдық. Кризол бізде болды. С6, H4, CH3, OH. Е? Енді гамолық деген не? Қандай қосылыстар гамолықтар? С6, H2 топына айырмашылық жасайтын қосылыстар айтамыз. Дұрыс. Дайындалып отыр. Жаттығып отырып айттыңыз ба? Жоқ, білем. Молодец. Білсеңіз керемет. Так, айырмашылығы CH2-ге болу керек. Енді іздеңіздер, CH2-ге қандай айырмашылық бар бәрінде, бір-біріне. Мынау бензол, метанол мүлдем қосылмайды. Мына фенол, гидрохинон айырмашылығы OH тобында. Ал бізге CH2 керек, иә? Толғыл этилбензол бола ма? Я болат. Болат. Дұрыс. Дальше. Бензол, кризол. Болмайды. Болмайды. Дальше. Стирол, бензол. С7, H8 болғанда болар еді. С7, H8 болса. А бұлай болмайды. Дальше. Так. Толуол мен бензол орындарын ауыстырып қойыппын. Ладно.
болады. Метан, метанол OH тобында болмайды. Фенол мен кризол. Кім айтады, бола ма, болмайды? Болады. Болады, болады, дұрыс. Тарши екі тобы бар, иә, айырмашылығында. Осы үш жауап болады. Дальше, фенолдың 30% 20 грамм ерітіндісі бромның дейді. Так, фенол. Қосылған бром екі. Не түзіледі? Реакцияның қай типіне жатады? Тринитробромфеномеді? Тринитро ма бірақ? Нитро қайдан жүргізді? Трибром. Трибром. Бром қай орындарға барады? Орто, пара, мета? 2, 4, 6. Қос байланысты. 2, 4, 6. Мұнда, мұнда, мұнда. И қосылған не түзіледі? Су. Су. Ой, бай, құдай-ай. Су қайдан шықты? Ашбром. Үшін мынаны ығыстырып шығару керек қой олар. Ашбром түзіледі, дұрыс. То есть мұнда қараңыздар, бром 2 сіздерде. Бром, бром болып тұр ма? Мынау үзіледі сіздерде, иә? Ол барады да мына жердегі бір сутегін әкетіп қалады былайынан. Кетіп қалды мына ашбром болып. И мына бром мына жерде босап қалған қолға кеп отырады. Жарай ма? Так. Бізде 3 бром болғандықтан теңестіреміз барлығы. 3 міне. Так. Мен мына уақытты кіргізейін. Енді таза заттың массаларын анықтайық. 20 грамның ішінде 96% бізде фенол. То есть 20 грамм бізде 100%. 96%. Иә? 19-да 2 грамм. 19-да 2 грамм. Но бізде 19-да 2 грамм екен. Фенолдың малярлық массасы нешеге тең бізде? Тоқсан төрт, дұрыс, иә. Бензол сөйтіп істейік, иә, 94 болады. Енді мынаның малярлық массасы нешеге тең? Ау, иә, дұрыс, отын өнімінің тұрап тұрған, от өнім қажет бізге. И бром бізде 80 грамм. Бізде 1%. И X грамм бізде 1%, иә. 331 шықты. 331 керек. Міне, біз мына жерде бромның таза бромның массасын тауып алдық. Түсінсеңіздер, иә? 108. Төменде бізде 3 көбейтілген 160, иә? Моль сандарын анықтайық. Фенол. Бром 2. Қайсысының моль саны азырақ болады, соны та анықтайық. 19 бүтін 2-ні бөлеміз 94. 2 моль. 0,2 моль. И 0,8-ді бөлеміз 160-қа, бөлеміз 3-ке. 0 бүтін 0,017 шығама? Жарайды. Біз отын аламыз. Қайсысы аз, соны аламыз деп шештік біздер. Міне. Так. Дальше. Енді массасын анықтаймыз. Өнім деп жаза салайық бұның. Атын үлкейтіп тауып жүрмеу үшін. 0017-ні көбейтіңіз 331-ге. Көбейтіңіздер. Нөл бүтін 51. Жоқ, 55, 16. 56-та 20-ті. 16, 6, 6, 6, 6 болып кетеді, иә? Сол себеп біз бұны былайынан жұқтай салайық. Бәріңізде осындай жауап шықты ма? Иә. Осындай жауаптан, осындай есептерден қателеспеуге тырысыңыздар, қараңыздар. Бір ақ жауап табу арқылы 2 балл алып тұрсыздар уже. Дұрыс па? Мұқият шығарыңыздар. Так, мынаны біз алдын шығарған тұғымыз. Ферум хлориді. Үш хлориді. Ферум хлор 3. Гидролиздену деген
гидро болса, судың қатысында ыдырауы, я? Бірінші сатысында бізде бір хлор кетеді. Бір хлор кетеді. Екі хлор қалады. Ол бір хлордың орнына жаңа OH келеді, я? Лайнан жасақ дұрыс болар. Лайнан. Я? Дальше. Екінші сатысында ферм OH хлор 2 бізде. Хлор әлі де бар, демек ол арғыра гидролизденеді. Бір хлор тағы да бір OH көрмен алмасады да, бізде ол OH хлор. Дұрыс. Және бірінші және екінші сатысындағы толық иондық теңдеуіндегі барлық коэффициенттер қосыңыз. Қап. Оны өшіресіңіз. Оны да жазып қойып оны. Енді иондық теңдеулеріңізді айтып өтіңіздер. Айтып өтіңіздер. Ферум 3 плюс. 3 хлор минус. Дальше. H2OH. OH минус болмай ма? Жоқ, солай жазылады. Судырамайды ғой. Судырамайды. Бізге H2O тұнба газ ыдырамайды. Иә. Соны жаттап алыңыздар. Так, әрмен қарай. Мынау қалай ыдырайды екен? Ферум OH. Ферум OH. Екі плюс. Екі минус. Екі плюс. Екі H минус. Хлор минус, я? Но бізде... Хлор минус. H плюс хлор минус. Так, H плюс хлор минус. H хлор бізде газ болып есептеліп кетпей ме екен? А? Жоқ, ағай сөйтіп мына жақта хлорлармен кетеді емес пе? Хлормен кетеді деп жатсыз ба? Так, 4, 5, дұрыс, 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 дұрыс. Кешіріңіз сұраймын. Міне. Жоқ, оны қысқарту қажет емес бізге, қараңыздар. Не сұрап жатыр? Толық иондық теңдеуіндегі барлық коэффициенттер дейді. Дұрыс, дұрыс, аға кешіріңіз. Бесеу. Мына жақта. Бесеу. Он. Келесі. Ақша. Хлор минус қосылған H2. Так, мұнда не болады? Ферум OH2 плюс. И хлор минус, я? Плюс хлор минус болады. Так, мұнда бізде 10 болып тұр. Мұнда бізде 8 болып тұр, демек. А жауабы. Мұнда 8. Так, концентрациясы осындай болатын. Барий OH2, pH мәні неге тең дейді? pH мәнін анықтау үшін біз бірінші бұл жерде OH- ионының концентрациясын анықтауымыз керек біз, иә? Мынау 0,5 бөлінген моль бөлілитр болса, мынау екі есе көбірек түзіледі. Демек 1. Иә? Мына түсіндіңіздер ме, не үшін бір болды? Барий OH-тан екі есе көбірек түзіліп жатыр. Сол себепті екі есе көп шама түзіледі одан. Ол 0,15 екі көп түзіледі ғой. Иә. Енді біз осы OH- ион арқылы POH-ты анықтай алады екенбіз. Ол дегеніміз дәл қараңыздар, POH-тың формуласы қандай? Минус логарифм H+, иә? POH дегеніміз минус логарифм OH минус. Керей ма? Ал енді POH пен POH-тың қосындысы 14-ке тең болу керек сіздерде. Екеуінің қосындысы. Енді POH бізде минус логарифм 1. Былайынан жазылайық, асықпай. Сонда минус логарифм 1 болады, иә? Нешеге тең логарифм 1 деген? Нөлге тең.
Практика анықтау үшін 14-тен 0-ді аламын, 14 болады. С жауабы. Дальше. Аниондардың тотықсыздандырғыштық қасиетінің артуы. Тотықсыздандырғыштық қасиет қай жаққа қарай артады? Минустан плюсқа өскен кезде. Жоқ, периодтық кестеде. Но периодтық кесте деп қарастыратын болсақ. А, топ бойынша жоғарыдан төмен қарай артады. Төменге қарай және период бойынша оңнан солға қарай. Оңнан солға қарай. Енді соны анықтаңыздар. Қайсысы? Так. На Тейлор ол төмен жақта орналасқан. Демек бұл жерде болмайды, иә? А варианты. Так, арсеникум төменде орналасқан. Фосфор. Жоғарыда, бірақ азот одан да жоғары болмасын. Бұл болмайды. Күкірт-күкірт болмайды. Азот. Мына жауап болады бізде. Сосын? Кейін аш болады. Аш болады дейді. Иә. Е аш. Так, көлемі 2 литр. Қалыптасы және 1,5 ой ацетиленнен алуға болатын бензолдың массасы. Ацетилен тримерлену реакциясы, иә? Бұл бізде екі түрлі жағдай, екі түрлі есептеп қарастырайық. Бір есеп емес бұл. Біріншісі 11,2 литр болса. Но неше болады? 78 грамм. Мынау да 78 грамм. Грамм мен 22,04. Иә? Есептеңіздер қанша болады? Прием. Біреу бар ма? Қалды ма біреу? Он үш грамм. Дұрыс, он үш грамм. Так, біріншіден он үш грамм шығады екен. Алты. Он үш грамм шығады. Аха. 1,0. Енді мұнда 1,5 моль болса, қараңыздар. Но бізде 3 моль. Бензол дейді 3 есе аз одан, дұрыс па? 1 моль. Демек, мынау зат мөлшері де 3 есе аз болу керек. То есть 0,5 моль болады. Жарай ма? Но бірдің 3-ке қатынасы болғандықтан. Енді осы жерден бензолдың массасын анықтайсыз. 0,5-ті көбейтеміз. 78-ке бөлесе аламыз. Иә, 78-ке бөлесе аламыз. 39 грамм. Екінші жауап осы. Так, дальше. Үш сатылы диссоциацияланатын заттар. Үш сатылы диссоциацияланатын қандай заттар ол? Фосфор қышқылдар. Либо үш сутегісі бар қышқылдар, иә? Иә, фосфор қышқылы жатады. Либо қазір күте тұрыңыздар. Метал үш гидроксиді бар, негіздер. Так, фосфор қышқылы. Джима? Сосын? Қараңыздар, мұнда 2 болмайды, 2 ақ саты болады. Иә, дұрыс. Мұнда 2 ақ саты болып қалады. Мұнда міне, мынауымыз бізде 1 сатыда калийден арылады да, сосын ол дальше ыдырап кетеді бізде. 3 сатыдан, иә? Мұнда бізде 2 ақ сатыдегі болмайды, 2 ақ саты болып қалады бұл. Мынау тұз 1 ғана саты. Мынау 2 ақ саты болады. Мынау 1 ақ сатыдегі бар, 1 саты. Е, міне. И антиоксиданты болады. Дальше. Магний мен қорғасын иондарының концентрациялары осындай болса дейді. Бұл гальваникалық элементтің есебі. Так. Бұны біз қалайынан шығарамыз? Кім айтады? Бұны біз шығаруымыз үшін ең әуелі бізге не қажет? Бізге стандарттық электрондық потенциалдар қажет. Электрондық потенциал, электрондық. Кешімді. Так. Магний 2 плюстен бізде магнийге дейін өзгеріп жатыр. Бұны жайғаны кестеден қарайсыздар. Кестенің мәні бізде минус 2,37 вольт. И қорғасын бізде 2 плюсте 0-ге дейін. Ол бізде минус 0,126 вольт екен. Кестенің мәні бойынша. Енді анодта қандай реакция жүреді, катодта қандай жүреді? Реакция жүреді. Анодта бізде магний 0 зарядты алғаннан
Магний плюс 2-ге катодта қорғасын плюс 2-ден қорғасын 0-ге. Кім айтады маған не себепті? Мына 0-ден плюс 2-ге, а мына плюс 2-ден 0-ге керісінше емес. Бұл екеуінің плюмбы магний мен қорғасын қайсысы активтірек? Магний. Магний активтірек. Сол себеп магний өзі келеді мына қорғасынды ығыстырып шығара алады реакциядан. То есть мынау секілді. Так, мысал ретінде былайынан жазсақ, мынау 0 болып тұр, мынау плюс 2 болып тұр, дұрыс па? Ығыстырып шығарады да қорғасын 0, магний плюс 2 болып қалады. Міне, мынау сондай болып жатқан реакция. Енді Нернст теңдеуін кім біледі бізде арамызда? Естімеппін ағай ондайды. Естімедіңіздер ма? Иә. Yeah. Онда жазып алыңыздар. Е0 қосылған 0059 бөлінген n. Логарифм бізде болады c. Так, бұл бізде Нернст теңдеуі. Келе ма? Так, бұл өте қиын етеп, я, келсем. Дым қобалжымаңыздар. Жай ғана формулаға қойып шыға саламыз енді болсын. Қараңыздар. Е, жай ғана магний деп жаза салайық мұнда. Магнийдің потенциалы бізде минус 2.37, дұрыс па? Қосамыз. 0059 бөлінген неше n деген бұл бізде электрон саны. Бұл бізде 2-ге тең, иә? Магнийдің концентрациясы бізде 0.001. Енді осыны есептеңіздер. Қанша шығады? Мен келесі қорғасынды жаза берейін. Так. Минус 0.000 қанша? 126 қосу. Есептегендеріңіз бар ма? Жоқ па ешкім? Жарайды. Минус 2.46 қатты. Так, вольт. Қазір. Мына жақта не шығады бізде? Минус минус 0.26. Қазір кешірім сұраймын. Байқау тілді. Пайдамыз бар. Міне. Минус 0.26. Дұрыс. Енді қараңыздар, біз екі потенциалдарды анықтадық. Енді бізге ол екеуінің айырымын анықтауымыз керек бізді. РКК дегеніміз, мына РКК электрондық электр қозғаушы күші. Бұл бізде потенциалдардың айырымын анықтау үшін қажет. Енді жай ғана бір-бірінен азайтсаймыз. 0.326-тан азайтамыз. Азайту мынаны. Қанша шығады? 2.334 вольт. Дұрыс. Экранды көтересің бе кішкене? Көтере алмаймын ау менде. Так. Сізде төмен жағы көрінбей тұр ма? Магнидің плюмбум қорғасының ше? Иә. Жаңа энергиясын біз сақтап алу керекпіз ба? Бізге кестеден бере ма? Мынау ма? Иә, иә. Бұл негізі берілу қажет, оны жаттау мүмкін емес. Бұнда электрондық потенциалдар өте көп. Ол есепте берілуі қажет. Бұл жерде ұмытып кетті ау деймін мына жаққа жазып қоюға. Түсінікті болды енді ағай. Оны жаттау мүмкін емес, олар өте көп. Соңғы сұраққа да келіп қалыппыз. 14N изотопының ядросындағы бөлшек саны кім жауап береді? 7 протон, 7 нейтрон. 7 протон, 7 нейтрон. 7 электрон ше? Ядроға электрон кірмейді. Иә, 7 электрон. Дұрыс.
Мен бизде мына ядро протоннан и нейтроннан турат. Ядронун жан-жагында электрондар. Я. Так. Ядро дегенimiz протон плюс нейтроннан тұратын. Сол шатаспаңдар, бұл жерде сұрақ көрдіңдер ме, қандай қулықпен орындалған? Ядродағы деп тұр. Қуанып кетіп электронды белгілеп бір балдан айырып қалмаңыздар. Так, бүгіндікке болды. Сонымен тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Бұл видеоны YouTube-қа шығарамыз. Асықпай көріп шықсаңыздар болады. Қайталап тіркеліп қойыңыздар, комментарий жазып қойыңыздар. Қате болса, мына бізде бірінші есебіміз қате болған еді ғой. Мына алдыңызған қате есеп. Егер сондай қате тапсаңыздар, қорықпай жазыңыздар. Біз оны дұрыстап қайтадан шығаруымыз керек. Басқалар қатегінде жаттап алмау үшін. Білесің ба? Жарайды. Келесі сауқа сұрақтарыңызды дайындап келе беріңіздер. Ұялмастан. Жарайды, сау болыңыздар. Жарайды, сау болыңыз. Жарайды, сау болыңыз.